Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Шахарымыздың орбита көшесіндегі жылу құбырларын жөндеу жұмыстары балалардың есік алдына шығып ойнауына бөгет. Қаламыздың приканальный көшесінде 175 талды түп тамырмен жоймақ. Арқа жеріне концерттік бағдарламасымен келген әнші Слава Қарағанды әуежайынан есірткі пайдаланды деген күдікпен ұшаққа жіберілген жоқ. Шахарымыздың орбита көшесіндегі жылу құбырларын жөндеу жұмыстары балалардың есік алдына шығып ойнауына бөгет. Тұрғындар қазылған шұңқырлардың ашық тұрғанына 2 айдың жүзі болды дейді. Ал жөндеуді мойнына алған теплотранзит компаниясы ашынған жұртшылыққа тағы да 30 күн күтулеріне тура келетінін жеткізді. Тақырыпта Гүлназия Мирханқызы толықтырсын. Бұл білдіршіндер үшін әткеншекте бұл екі айдан бері қорқынышқа айналған. Бірінің көбегінсіз мәнбейді де. Бойларында құбыр жөндеу үшін қазылып, қараусыз қалған тереңдігі 4 метрлік орға түсіп кетеміз деген үрей. Оған тек балалар ғана емес, ата-аналары да алаңдаулы. Екі ай болды уже, нет пустағанына. Қазып, мына балалар ойнайтын жер жоқ вообще. Мына сіздерге мына енді сол сіздерге айтайын деген, мына жерде кішкене площадка салып, мына үйдің арты алды тоже самый сондай стройка жүріп атыр, не жүріп атыр, мына балалар ойнайтын жер негізі жоқ. Мына бір жарым ай болды енді мына қасып тастаған, көріп тұрсыздар. Мы находимся на орбите 2, дом 33-35. Вот у нас во дворе такая ситуация, разрыли, и ничего нету, негде детям поиграть. Негде детям побегать, ни площадки. Вообще, посмотрите, в каких условиях растут наши дети. Орбита 2 ықшамауданындағы ауланың ортасынан ойып тұрып, орын алған орды түнде байқау мүмкін емес дейді жұртшылық. Себебі мұнда шұңқыр бар екені жөнінде ескертпе белгілер де қойылмаған. Тұрғындар 10 жылдан бері өзгертілмеген балалар алаңының мәселесінен бөлек, көше жарығына да қарық болмай келетіндерін айтады. 9 жылдан артық болдым осы жерде, ешқандай ремонт жүргізілмейді. Ешқандай ешкімге керек емес бұл мәселе. Балалар өте көп, кішкентай балалар, ата-аналар, әжелер отырады. Демалатын жеріміз міне, мына жерде машиналар тұрады, балалардың міне ойнайтын. Одан кейін мына жерден көріңіздер, ана қазып түгел тастады, жүретін жер жоқ. Анау үлкен үлкен тастар құласа балалардың әлгі техника безопасности деген ештеңе жоқ. Одан кейін келмесе міне түнде мына жарығымыз жоқ. Мына маңайдағы үйлердің бәрінде жарық бар. Білмейміз, балаларымыз түнгі сменадан келеді, жұмыстан келеді, мына командировкадан келеді мына кісілеріне спортсмендер. Сондықтан білмейміз кө. Звандаймыз, ешқандай жауап жоқ. Жолдардың бәріне жаңбырдың суына жиналады да, сосын оған неше түрлі мусорлар түседі, сосын ол кеппейді, солай жаз бойы сасып жатады. Соның жанында мына біздің біттей-біттей балаларымызды алып шығамыз, кешке жақ немеремізді, шөбіремізді. Солар соның жанында ойнайды, олар анада запақтан ауырып пайда болады оларға. Сол ішінде не қып атырмыз біз енді жанталасып деп. Ал енді ана мынау бетондар балалар секіріп жүргенде қозғалып кетіп, біреудің аяғына түсті или үстіне түсті, адам өледі ғой анадан, или бір калека болады балалар. Енді сол жақсы ма, соған бір көмек көрсетулеріңізді сұраймыз. Ал құбырларға жөндеу жұмыстарын теплотранзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары жүргізіп жатыр. Ұзыннан шұбаған 4 метрден астам жер 2 айдан бері қазылып жатса да, керекті құбырға жете алмай жатырмыз деп ақталады олар. Начали работы. Орбита 2 ықшамауданындағы жөндеу жұмыстары әзірге тоқталып тұр. Өйткені республика даңғылындағы су құбырларында үлкен жарылыс болып, жұмысшылар сонда кетті. Мамандар тапшы бізде. Ал тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ. Тамыз айында жөндеуге тырысамыз. Енді балаларының өміріне алаңдаулы бір топ жұртшылық тағы да бір ай күтулеріне тура келеді. Ал ауланы абаттандыру жұмыстары тек келесі жылы ғана өз шешімін таппақ. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздың приканальный көшесінде 175 тал түп тамырмен жайылмақ. Өткен сенбі күні Темірзат су құбырларын жүргізетін компанияның қызметкерлері аталған жерден 8 ағашты шауып үлгерген. 25 жылдан бері көшенің көркін келтіріп тұрған талдарды түбегейлі жоюға тұрғындар наразылық білдірді.
30 жылдан бері жерге сіңіп, лас ауаны қалпына келтіре отырған нағыштардың ешкімге керексіз болып шықты. Қазбек би ауданының әкімінің орынбасары Бейсен Үсеновтің рұқсаттама қағазы бойынша Темірзат фирмасы Майғыдықтағы 5-ші ықшам ауданынан Гүлдер көшесіне дейін пластикалық су құбырларын тарту жұмысын бастаған. Жұмыстардың сапалы өту үшін жолда кедергі болып тұрған 175 ағашты шабу керек дейді Темірзат фирмасының директоры. Былтыр тамыз айында біз тоқтадық. Тамыз айынан бар көптеген хаттардың арқасында жазылып Қазбек би әкімшілігі, аудандық әкімшілігі мынау барлық тексеріп шығып, осы ағаштардың барлығын бізге рұқсат берді. Рұқсаттың салдарынан мына 175 ағаштың орнына біз гарантийное письмо дейді. Біз жауапкершілікті мойнымызға алып, үш есе көп ағашты қалалық әкімшілікке отырғызып беруге хат жолдап рұқсатты алдық. Теректерді шабуға наразылық білдірген тұрғындардың қарсылығына тапсырыс беруші Қазбек би ауданының бас маманы мардымды жауап айтпады. Түсірілім тобына да болған жағдай туралы қандай да бір мәлімдеме беруден бас тартты. Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасы аясында жаңа құбырларды орнату жолда тосқауылы болған 175 жасыл желекті заңмен санаса орғалып отырмыз дейді құрылыс бөлімінің сектор меңгерушісі. По пути на трассе попадают зеленые насаждения, и в рамках действующего законодательства мы приняли меры, такие как обращались в район Акимат, на что выдана подрядная организация ТО «Темирзат» разрешительные документы на перенос, снос и восстановление зеленых насаждений. Я не думаю, что здесь какие-то есть подводные камни. Тут все в рамках закона. Әкімшілік қызметкерлерінің айтқан уәждеріне приканальная көшесінің тұрғындары келіспейтінін айтты. Халықтың рұқсатынсыз атқарылып жатқан істер әділдікке жанаспайды дейді олар. Где-то что-то прорвет, постоянно вскапывает, и вы нам каждый раз будете действительно посадить. Это не в моей компетенции. Вот зовите тогда начальника, вы если ничего не знаете. Районного акимата представить меня. Вы же толком ничего не знаете, как вас зовут? Да, что вы вообще тогда приехали? Не в моей компетенции. Даудамай тудырған жиынның соңы алдағы уақытта түбегейлі кесілген 175 талдың шығынын тапсырушы 3 есе көлемде өтейтін болады. Күз мезгілінде жұлынған жилектердің орнына тұрғындардың келісуімен қайта ағаштар отырғызылмақ. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Металлургтер күнін тойлау теміртаулықтар үшін 10 жылдан бері дәстүрге айналған. Олар биыл да өз жүрген іздерін қисайтпай кеңінен тойлады. Құрыш шаһарына Қазақстанның эстрада жұлдыздары мен ресейлік әншілер шақырылды. Құрыш қаланың ең маңызды мерекелерінің бірі металлургтер күні дәл осылай көңілді басталды. Орталық стадионына жиналған жұртшылықтан ине шаншыр жер жоқ. Жергілікті мәдениет үйінің әншісі Жанна Хасенова теміртаулық металлургтерді кәсіби мерекесімен құттықтап, ән шырқаса еліміздің танымал жұлдыздары мен ресейлік слава әнші көрерменнің көзайымын айналды. Айта кету керек, мысты шаһардың бас мерекесін атап өткізу ArcelorMittal теміртау компаниясының ұйымдастырылуымен өтуде. Тосын сыйға толы күні тұрғындар ресейлік әншіні де асыға күтті. Ал металлургтер қаласын алғаш көріп отырған әнші қонақ жайлығын айтып, ағынан жарылды. Мен теміртауға алғаш келдім, бұл сәтті асыға күттім, өте әдемі қала екен. Барлықтарыңызға құшақ жая қарсы алғандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. 6 сағаттық концерттік бағдарламадан соң барша теміртаулықтар аспанды түрлі түске бөлеген от шашуларды тамашалады. Гүлназия Мерханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии.
Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Металлургтер күніне орай концерттік бағдарламасымен келген әнші Слава Қарағанды әуежайынан есірткі пайдаланды деген күдікпен ұшаққа жіберілген жоқ. Өз директорымен бірге ресейлік Анастасия Асланевская сенбі күні ұшақпен еліне оралуы тиіс еді. Алайда есірткінің әсерімен жүрдеген мәлімдемеден кейін қонақтарды Аэрофлот өкілдері бортқа кіргізбеген көрінеді. Слава жолсерікті балағаттап итермелей бастады. Есірткіні пайдаланды деп кінәлаған ешкім болған жоқ. Ол сөзді әншінің өзі шығарып жүр. Оның есірткіні пайдаланған, пайдаланбағанын білмедім. Түрік жаттарын алып қойған қарағандылық тәртіп сақшылары Ресей елінің азаматшасын сараптама жасауға жіберген. Сөйтіп, наркологиялық диспансерінде 4 сағат бойы күткен тексеріс нәтижесі Славаның қанынан тек алкогольді ішімдіктің бар екенін анықтаған. Өз кезегінде әншінің пиар директоры Анастасияның ащы судан 50 грамм ұрттағанын жасырмайды да. Она не отрицает, она пила виски, она пила вино. Слава жолсерікті балағаттап итермелей бастады. Есірткіні пайдаланды деп кінәлаған ешкім болған жоқ. Ол сөзді әншінің өзі шығарып жүр. Оның есірткіні пайдаланған, пайдаланбағанын білмедім. Ал Ресей әншісінің есірткіні пайдаланбағанын дәлелдейтін медициналық куәландырудың нәтижесін қолға алған қонақтар әуежай қызметкерлеріне қатысты қауесет таратқандар үшін шағым түсіретінін мәлімдеді. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облысымыздағы ең ірі өндірістік өлкелердің бірі Балқаш қаласына жаңа әкім тағайындалды. Енді мысты өлкені 41 жастағы Ардақ Райымбеков басқаратын болады. Ол осының алдында Астана қаласының бас экологы қызметін атқарған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Балқаш қаласының жаңа әкімін таныстырып, оның алда атқаратын қызметтері мен міндеттеріне тоқталды. Ардақ Райымбековтің кандидатурасын президент әкімшілігі мен қалалық мәслихат депутаттары қолдаған. Сол себеппенен енді осында оның орнына кімді қоятын мәселе көтерілді. Біз бірнеше кандидатураны қарап, жан жағынан ең біріншіден осы қарағандылық болсын деп, екіншіден енді орталықта да жұмыс істеп, жергілікті жерде де жұмыс істеп жүрген тәжірибе жинаған азаматты іздеп қарап, сіздердің осы алдыңызға мына Райымбеков Ардақ Маратовичті ұсынып отырмыз. Балқаш қаласы өңіріміздегі өндірісі қарқынды дамып келе жатқан аймақтардың бірі болғандықтан шаһар басшысын таңдауда қиынға түскен. Бірақ бірнеше кандидат арасынан білікті маман Ардақ Райымбековті бірауыздан қолдаған. Ол екі бірдей жоғары оқу орнын бітіріп, бірнеше лауазымды қызметтер істеп үлгерген. Біз қарадық. Соның ішінен Қарағанды облысының мына тумасы, Астана қаласы бойынша экология департаментінің басшысы болып жұмыс атқарып келе жатқан, бүгінге дейін және А корпусының кадр резервінде тұрған Ардақ Маратұлы Райымбековтің кандидатурасын біз таңдап, осы кандидатураға тоқталдық. Ардақ Райымбеков 2003 жылдан бері мемлекеттік қызметтерде еңбек етіп, ел дамуына өз үлесін қосуда. 2005-2012 жылдар аралығында қоршаған ортаны қорғау басқармасы бастығының орынбасары қызметін атқарса, содан кейін Астана қалалық экология департаментінің басшысы да болған. Талғат Қалиұлы, Гауһар Әбдірахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Теміртау қаласының 55-16 әскери бөлімінде алғашқы ұлттық ұландары отан алдындағы борышын адал өтеуге ант қабылдады. Екі облыстан келген 105 сарбаздың маңызды күні металлургтер мерекесімен тұспа-тұс келді. Әскери рәсімге олардың алыстан ат терлетіп келген ата-ана, туған-туыстарда көз айым болды. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызы жалғастырады. Мен өз отан тәуелсіз Қазақстан мемлекет мүдделі ер жүрек әр батыл қорғаушы болуға ант етем. Егер мен өзімнің қабылдаған әскери антты бұзсам, онда Қазақстан Республикасының заңдарына белгіленген қатаң жазаны кешіруге әзірмін. Өзге жұртпен терезесі тең жері кең қарқынды дамып келе жатқан мемлекетіміздің тыныштығын бұл күндері қарулы күштер, сондай-ақ ұлттық ұлан сардарлары мен сарбаздар қорғайды. Теміртау қаласы металлургтер күні қарсаңында Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы 55-16 әскери бөлімінде 105 сарбаз әскери ант қабылдады. Қазақстанның түпкір-түпкірінен жиылған жас жауынгерлерді ең бірінші Ұлы Отан соғысы ардагері құттықтады. Дорогие наши внуки, я поздравляю вас с принятием присяги. Поздравляю с этим праздником и желаю вам всю свою жизнь прожить под мирным небом. В вашем возрасте мы уже были на фронте, мы уже защищали Родину. Как говорят, дай Бог, чтобы вам этим не встречаться. Осы күннен басып, отан қорғаушыларға жүктелген міндет те зор болмақ. Ұлттық ұланның ең бірінші шақырылымының сарбаздары әскерге өз еріктерімен келгендерін алға тартып, әр тапсырмаға жауапкершілікпен қарайтындарына сендірді. Мен Алматы облысы Ақсу ауданы Тарас ауылынан Қатардағы Айсықан ұлы 55-16 әскери бөліміне Қазақстан Республикасының отан борышымды өтеуге келдім. Осы әскери бөлімге өз еркіммен келдім. Айта кетейік, бұл әскери рәсім еліміздің жас ұландарының бойында патриотизм сезімін отанға және Қазақстан президентіне деген адалдыққа тәрбиелейтін шара. Енді мерзімді қызмет сарбаздарын 12 айлық жауынгерлік оқу күтіп тұр. Данные военнослужащие, молодое пополнение, так сказать, да, которое находится буквально 30 дней в части, в подразделении, уже получили определенный навык, умение, то есть подготовительный период, как говорится, курс молодого бойца прошли, где проводили с ними занятия на различные темы. Мы их обучили первоначальным правилам стрельбы, первоначальным правилам несения службы, так как наша часть выполняет задачи по охране общественного порядка, защиты конституционных прав граждан на улицах города, именно города Теміртау. Мемлекетке өз еліне адалдық сертін қабылдап болған соң жас сарбаздарды Алматы және Қостанай облыстарынан келген ата-аналар құттықтап тарасты. Мен Алматы облысы Ақсу районының баламның ант қабылдау күніне келдім. Бүгін өзі Теміртау қаласының қала күні екен, қала тұрғындарын мейрамдарымен құттықтаймын. Баламның отан алдында азаматтық борышын адал орындайды деп сенеміз. Мен Рудный қаласынан келдім. Менің немерем Рүстем Байбол. Осы өз отанның алдындағы борышын отауға өтеуге келді. Менің тілегім тек осы өзінің отанына қызмет етсін, адал перзенті болсын. Осы аспанымыз ашық, Қазақстанымыз гүлдене берсін деп тілеймін. Гүлназия Мейірханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Әбдірахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде жас кәсіпкерлердің байқауы өткізілді. Шараны Қарағанды облыстық кәсіпкерлік палатасы мен Атамекен стартап республикалық қоғамдық қоры ұйымдастырды. Байқаудың негізгі мақсаты жас бизнесмендерді баулу, кәсібін өркендетуге ықпал жасау, шағын және орта бизнесті дамыту. Жас кәсіпкерлердің стартап байқауы шілденің 18-20 аралығында болып өтті. Қаламызда қатарынан 3 жыл ұйымдастырылып отырған сайыс облыстық әкімшіліктің кәсіпкерлік палатасы және Атамекен стартап республикалық қоғамдық қорының қолдауымен ұйымдастырылды. Караганде мы уже проводим. Бұл байқау Қарағандыда 2012 жылы алғаш болған. Бізді Білім министрлігінің жастар ісі жөніндегі комитет қолдауда. Биыл барлық облыс қамтылады. Біз жастарды бизнеске тартып, жұмыс істеуді үйретеміз. Қарағандыда жылда көріп жүргендей техникалық жобалар көптеп кездеседі. Жалпы байқауға 30 жасқа дейінгі жастардың арасында 100-ге тарта жоба ұсынылған. Байқаудың шарты бойынша салалық бағыттарға бөлінген жоқ. Тек жақсы бизнес жоспарлардың маңыздылығы мен инновациялық тың жалақтарға ескерілді. Шара аясында мамандар жастарға бизнеспен айналысудың жолдарын үйретіп, үміткерлер өз жобаларын қорғады. Оның 50-і іріктеліп алынды. Екінші күні 37 жобадан 14-і ақтық мәреге шықты. Алдында
көрсетілген байқаулардағы бизнес жобалар, идеялар бұл жыл қайталанбау тиіс. Жастар жаңадан идеялар ойлап табуы керек. Ерекшелігі сол, және өздеріңіз білесіздер, кәсіпкерлер палатасы сол жаңадан құрылған ұйым. Кәсіпкерлер палатасы осы жылы бірінші рет ұйымдастыру алқасында бірінші рет болып жатыр, және өзінің ерекшелігін, өзінің көмегін тікелей менторлар, адвайзерлар жаңағы жобаға көмектесушілер ретінде атсалысуда. Бірінші орында алған Макери командасының атынан қатысқан Асылбек Мырзахметовтің техникалық жұмыстарды жаңадан бастағандарға арналған құрал жабдықтары көпшілікті еріксіз мойындатты. Екінші орында онлайн майл командасынан Шыңғыс Досжанов, үшінші орында Чудо Чада тобының үміткері Жанна Кенбаева иеленді. Совместно с международной компанией стоит. Біз тамызда халықаралық компаниямен бірлесіп үлкен байқауды қолға алып жатырмыз. Стартап байқауы моноқалаларды дамыту бойынша жас кәсіпкерлердің арасында өткізілмек. Жүлде қоры 5000 доллар болады деп күтілуде. Қарағанды өндіріс орталық және техникалық үлкен оқу орны болғандықтан техникалық бағдарламалар көптеп кездеседі. Сол жобаларды жүзеге асыруға осы байқаулар ықпал жасамақ. Келешекте кәсіпкерлік палатасы аталмыш шаралардың ұйытқысы болады дейді палата директоры. Жаңабек Нарыф, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Ерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасам, жағымды жаңалықтармен жүздескенше ағайын.